дуадақ. Қауырсындары түрлі түске боялған ерекше құс. Әлемде дуадақтың 20-дан аса түрі бар. Ал біздің елімізде 3 түрі кездеседі. Олар шөлді және шөлейтті аймақтарда тіршілік етеді. Қыста дуадақтар солтүстік Иранға және Түркменстан мен Тәжікстанға ұшып кетеді. Бірақ еліміздің қысы жылы аймақтарында қыстап қалатын дуадақтар да бар екен. Ең үлкен дуадақтың бойы 1 метр, ал салмағы 15-16 келідей болады. Қанаты жайылғанда 2 метр болады екен. Дуадақ осындай алып денесіне қарамастан ұша алатын қыз. Десе де оған ұшқаннан көрі жорғалап жүрген ұнайды. Достар, құстардың бәрінің өзіне тән дауысы болады. Ал дуадақтардың дауысын есту қиын. Себебі олар өте сирек дыбыс шығарады. Қызық, олар бір-бірімен қалай сөйлеседі екен? Достар, білесіңдер ме? Дуадақ күн қатты ысығанда қанатын жайып, басын төмен салады да, аузын ашып жатады. Олай етпесе, ыстықта демалулары қиындайды. Ал тамақ жегенде ең дәмдісін жегенді жақсы көреді. Кейде егін алқаптарындағы дақылдарды тауысып қоятында кездері болады екен.